Біреуге берген қарызы не еңбек ақысы қайтпаған кісі, оны сұрай-сұрай шаршағанда ашумен сол саған құдайы деп айтуы қаншалықты орынды? Шариғатымызда қарыз беру, бұл үлкен сауапты іс болып саналады. Тіпті ғалымдардың айтқан сөзі бар, садақа бергеннен қарыз бергеннің сауабы әлдеқайда жоғары деп. Өйткені садақаны мұқтаж емес адамға да беруге болады. Ал қарызды тек қана шарасыздықтан келген адам ғана сұрайды. Қарыз берудің әдебі бар. Қарыз берген кезде кісіге қашан қайтаратын сұраған жан. Қарыз бере отырып, қай мезгілде қайтара аласың дегендей уәделесіп алған дұрыс болады. Уәделесіп болғаннан соң белгілі уақыты келген кезде қайтып сұрауына болады. Сұраған кезде оны қайтара алмайтын болса, қарыз беруші адам кешірсе, тағы да күтемін десе, әр күткеніне сол берген қарыздың мөлшерінше сауап беріледі деп айтылады. Бұл қиналған адамға кеңшілік жасау, жеңілдік жасау. Шариғатымызда бұл туралы көптеген хадистер бар. Мәселен ки, адам біреудің қарызын кешіре алса, кешіріп жібере алса, яки болмасам беретін уақытын соза алса, ол үлкен сауапқа кенелетіндігі, тіпті сол себепті жәннатқа кіргендер адамдар, кірген адамдар жайлы пайғамбарымыз айтқан сөзі бар. Ал енді қарыз алушы адам ол міндетті түрде қайтарам деген ниетпен алу керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қарызды ала тұра қайтарам деген тілімен айтса да ділінде, жүрегінде бұл қаражатты қайтармаймын, иеленіп алам дегенім болса, үлкен күнә екен деп айтылады. Не сондықтан да қарыз бере алмаған адам кейін шегеруін сұраса болады, рұқсат етіледі. Алайда бермей мақсатында шегере берсе, ол үлкен күнә болып табылады. Берген адам шын пейілмен, шын ниетпен берген қайтара алмасаң, онда саған Құдай жолында садақа деп айтса, ол нұр үстіне нұр. Ал енді ашу үстінде айтатын болса, онда қайтаратын адам, қарыз алған адам ол қайтаруға тырысу керек. Өйткені ертең Алланың алдында біздің ең бірінші сұралатын амалымыз ол бірінші кезекте Алланың алдындағы ғибадатымыз болса, екінші кезекте сұралатын бір-біріміздің ара қатынасымыздағы ақымыз, кеткен есеміз бірінші сұралады екен.